қайдасың ғай? Халт! Халт баққандай бәлесің сен, скибеде әжетханалардың бастығы. Бері қарай шық, мен сенің сазайын тарттырайын. Шық бері қарай, қорқақ десе. Мұнау қайда кетті өзі? Осы жерлерді жүруші жұтатын немене әжетхана бастардың бәрі кетіп қойған ба? Түсінбедім, анау камера бастылардан қорқып кеткен сияқты ғой, бірақ маған қалай болса да олардың бастығы. Ал Скибиди әжетхананы табу керек не болса да. Мен мұндамын, артыңа қара. Не болды, мені іздеп жүрсің бе сен сонда? Сен іздеп келдім, қайда жүрсіне тығылып? Базар жоқ, конкретно дәу болып кетіпсің менен де. Чотан не болды соншама? Іздеп жүрсің ғой тегі. Тағы да таяқ жегің келіп тұр ма сонда? Осы жолы мен емес, сен таяқ жейтін сияқтысың бауырым. Жарайды, бречка, осы жолы сені аямаймын онда. Онда мен де сені аямаймын. На саған! Чотан, на саған! Сен маған соперник емесің! На саған! Болды, осы ақпа не, күштілігің сенің сонда. Мен сені бұдан мықты деп ойласам, оказывается, ондай бір мықты емес екенсің ғой. Ал енді мен жындандым. Жаңа бір жынданбай не істедің сонда? Жай сенің күшіңді көрейін дедім. Көп сөйлеме, бер кел бері. Қазір сындырып тастайым сені. Бергелбері. Келсен келбері. Ойбай, қаштық сен ваш. Мен сені дәу оқ көткен, сен мен қазір ұтамайсың, білесің, братишка. Саған. Маты вообще, мен қанша дәу осамды сенде белмей дегенсің конкретно. Қайдасың, көрінбейсің ғой тек. Ай! Сен мені жеген деп ойлап, мә, таспен ұрамыз сені. Бергел, қазір суға тұншық тұрып өлтірем. На саған. Кетшей, сен де бір бәле болдың ғой. Кішкентай болсаңда екеуімді бәле екенсің. Енді сен скибиде әжетхана болып үйреніп қалғансың ғой. Мә саған, қазір до конца текпілеп тастайым. Бергел, бері. Ойбай, не өп көтті, ойбай, жындан басай, конкретно, жындану жоғынан. Да ну, братишка, жібері, сындырасың қамен әжетханамды. Мұнан бәлі ғой. Айбай, басын! Қашып тактика мен ұтпатақ, мұна бәлем болмайды, әйтпесе, менен мықтырақ екен, бір ашық жерге барып төбелесейкіш. Бергенің қаз камасы лақтырам мен оған. Ассаламу алейкум, құрмет көрермендер, қалайсыңдар? Ал бүгінгі видеоның демеушісі бір хабит астында тұрған сілтеме арқылы өтіп Нұр Channel промокодын теретін болсаңыздар, сіздерге дейтін 520 долларлық бонус беріледі. Ал футболдың жанкүйерлеріне жаңалығымыз бар. Англияда матч болып жатыр, ол жақта Манчестер Сити мен Манчестер Юнайтед бір-біріне қарсы ойнайтын болады. Комментарияда тұрған сілтеме арқылы өтіп өздеріңізді сынап ойланып ойнап көрсеңіздер болады. Ал біз видеомызды ары қарай жалғастырамыз. Let's go. Анау келіп үлгергенін айтам да. Мен де тас лақтыра аламын на. Айбай, лақтырып қызбай атыр ғой просто маған ше. Супер удар! Қазір Скибиди әжетхананың көкесін көрсетем мен саған. Мені қайтадан адамға айналдыр, әйтпесе сазайын тарттырам. Сен баспен ұрып өлтірем сол қазір бұны. На саған, шеп тастайым ғой, сөз екірем. Болды мұнау. Жеңілген сияқты ғой осы мен, тұрса, тұрмайсың ба? Мә саған. Мұнау чё-то болды, походу, конкретно таяқ деп біткен сияқты. Осы ақпа күшің, көрсетсе өз-өзіңді, мен сен бұдан да мықты шар деп ойлап отырмын ғой.
Өлі. Әжет қана бастығым мен сонда не? Осылайынан ұтып тастадың ба? Болайынан болуы мүмкін емес. Оңай болды ғой. Бірақ мен бұған қарағанда кәдімгідей дәу мұңғы сол себеп тұтқан сияқты мұңғы. Жарайтын әжеді полицейскерлер, пожарнылар келатыр. Сол себепті тез етіп кет қамасам болмайды. Мәә, бастықтарын жеңіп алдым, бірақ мен әлі адамға айналған жоқтын, әлі осындай құбыжық болып жүрмін ғой, әжет қана бас болып. Болды ғойымда, Маджони бір мәнісі болады, кәдір, кәдір сені адамға айналдырамыз. Қазір мен бір анды Макты танимше ол дейтінде бір бетеп-бетеп сені айналдырып жүрет қайтадан адамға. Сын мен ба, Мағат? Адам болса болды, ең басқа әйтпесе көзім деп айналып көте үріп масқажаға қарап көте ауызымды қарасы ауызым қалай қалай ашылады. Көріп тұрым, сол бір түрлі болатыр барлығы енді. Етті ендеше сол жаққа қарай, Джонни, уайымдама, бәрі дерсізге болады. Ең басы сен уайымдамасаң болды. Ема гигантский сұңғай, Джонни. Сол ғой, өдем ұғы қараш. Машиналар менен көп кішкентай ғой, мен олардың қасында гигантский тәз машинаға отыра алмаймын ғой, маған арнайы машина керек қой, шаршап кеттім жүгіріп былай жүре беріп. Сен бірақ Джонни машинадан тез жүресің ғой, білесің ба оны? Иә, бірақ егер де жүгіретін болсам машинадан тез жүрем, маған ешкім жете алмайды. Қара нұрчаны көрдің ба? Уа, бәрін қиратып тұр. Сен бірақ жолатыны қиратпай жүрсең ше дұрыске болатын еді. Мен жолға сыймаймын ғой, просто нұрчен тек қана қиратып қана жүгіре алам, көрдің ба? Күшті. Қысқасы былай, Джонни, сен мені жақсылап тыңда, осы жерде тұр, еш жаққа кетпе. Мен қазір үйге қарай кіремін да тез тез шығамын. Осы жақтан да магический бір адам тұру керек, барлығын білетінше қалайынан адамға айналдырса болады. Үйінде шығар, иә. Мін тұрғы өзі, ассалаумағалейкум братан, қалайсыз? Мен дейтін бір проблемамен келмем сізге. Кәс оп, айя, айта бер, тыңдап тұрмын. Қандай проблема сенде, бәуірім? Менде сол не ғой, анам досым мандай қалайтсам болады. Денесі әжетқана, басы өзінің басы сонда бір біртүрлі құбышқа айналып кетті да ше. Мен мына жердемін, терезеден көріп тұрған тұрғынмын, көріп тұрсыз ба? Сол сондай біртүрлі нәрсеге айналып кетті да. Соны қайынан қалпына келтірсек болады деп сұрайын деген ғой, көке. Оны қалпына келтіру үшін менде бір сусын бар, соны берсе бұрынғы қалпына келер. Бірақ ол сусынды мен саған жайдан жай бермеймін. Қалай бересіз сонда ол сусынды? Мәған акуланың етін әкеп берсең, смелі алып кете бер. Мына тұрған сусын ғой, сол жақта мен осы ғой. Все, түсінікті, түсінікті, все, қазір 1 минут секунд алып көлеміз. Так, қазір жөне қайтамыз жөне. Смелі аулайтын шығар. Хау, Джонни, ойшым, әңгіме деген бұлай. Ол сусынды алу үшін саған бар емес, саған дейтін мұхитқа бару керек, та сол жақтан акула алып келу керек. Ойбай, немене акула дейтін ба? Қалай болады екен ол, мен мұхитқа әжетхана болып кіре аламын ба өзі? Білмеймін енді, адамға айналғың келсе кіресің де аулап келесің ғой, сенің проблемаң ғой енді бізге емес. Бопте, ауласаң аулап қайтайық онда. Кеттім мен онда, Нұрчел, мұхит жаққа қарай барып қайтайын. Акула, акула дейді. Ой, акула өмірімде бірінші рет аулайын деп тұр, мен бар ғой. Ал, мұхитымызға да келдік ал. Енді суға қарай түсу керек не болса да. Қорқып тұрмын, не болады екен. Бірақ менің күшім бар ғой, кәні жүгіреміз. Уақ, ема, мен даже тату ауыр болған сонша судың астында жүгіріп кете береді екен ғой. Мынау рахат қой. Үш жүгіріп жүре береміз. Ал енді бізге акула табу керек. Мына жақта бәрі жай ғана балықтар ғой. Мүмкін осы балықты апара саламыз деқпаймыз, бірақ қойшы, онда балығымыз бізге акула табу керек қой. Акула қайдасың сен деп жүреміз. Балықтар деп балық шақырайықты, акуланы осылайынан келетін шығар. Жерді иіскеп қояйық. Иіскеп табатын жаман әдеттерім бар еді негізі менің. Ол жаман әдет емес, нормальный жақсы әдет болып саналатын шығар енді.
Акула, қайдасың акула, көрінбейсің ғой сен акула. Бана, мен оны шықта бір нәрсе көріп тұрған сияқтым. Ақтың түрі-түрі. Вау, мынау кит ба, кит. Ас кит тұрсам не болады екене? На, деп киттің бұтсын шығарып тастайық. Мә, киттің бұтсын шығарып тастайық. Все, салам алейкум, кит жоқ. Кит был хорошим, деп қоямыз ғой. Еме, судың астында демала алады екен бір жақсы жері. Мә, мына китті өлтіріп тастадың ба? Мына жақта тағы да біреуін. Осы китті апарып берсем не болады екен, а? Осыны әлі жеп-жеп қойын ба десең, а? Қойшақ мен бірақ. Ал жемен ғой. Түспеген ғой, мен сырып барып бірақ жем ғой. Оны ес қолды әккенше. Деп шық берейін неқті. Акула, акула. Опа, ана акула. Ана тұрған акула ғой, дәл өзі. Қазір соны ұстаймыз. Ю, акула, бергел брат, тенен квадрат. Ұсталдың ба бәлі, мені көрмей тұрға. Мә, саған деп бір ұлдар жөреміз. Ол ұшық бөтеді ары қарай. Қанжет оламызды далшы. Мә, деп түсіне бір секіреміз акуланың. Болды акула, насмерт кет. Ал олай көзімізден бірге осы акуланы. Акуламды мойын жағыма қойып алып алып кет бір атырмын. Ләләй, саны түсір ба қалайсыздар? Ой, мынау кім? Қаш, бауырым, қаш. Ой, мені күт, мені күт, мені қаш бар атырмын. Ей, мен сендерге тиіспеймін, жай, саламатсыз ба? Өмінен қаш бар атқаныңыз қатырады екенсіздер сіздерді. Менен қорқады бар. Бірақ мен де осындай біреуді көрсем, өз-өзімнен қорқып өлетін едім. Я уеду в Кабарова, со второго дых қоямыз. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Былайынан же әжетхана бас болып жүре бергенде бір пайдасы бар екен. Судың астында кайфпен рахаттанып жүре бересің да ше. Неге екен мен білем, өйткені скибеде тойлет бұңға менше, олардың ішінде ана су болады да, суда демала аламыз да, деп бір нәрселер құп бөтсең. Так, аға, енді осыны ішсем болды ғой, нормал болып кетеді ғой мынаны. Осымен бәрі чатки болады ғой, аға, Иә, қарағым, осыны түбіне дейін ішіп қойсын, сосын бұрынғы қалпына қайтып келеді. А, содан кейін жаңа акулаларыңа рахмет деп, әдемі акула ұстап әліпсіңдер. Все, сізге де рахмет сусыныңызға. Мощный сусын екен, не болса да ұнады бізге. Жақсы, сау болыңыз. Ебай, акула вообще тактан тез-тез ішкізейік. Эффект сізге тықамай тұрған кезде. Ау, Джонни, міне сенің сусыныңды алып келе жатырмын. Обана, еманан тез-тез ішіп қой құрсын. Қазір эффект сізге тұқатып қараса, қандай түтінде жатыр. Ааа, кәші, болды, іштіп, ешқандай эффект болатқан жоқ қой, бәрін ішіп сан қой. Бірақ жота бір нәрсе болатқан сияқты, Нұреке, жота бір нәрсе болатыр. Ой-бай, фантастика болып кетті ғой. Не болатыр? Мә саған, мен адам болдым ба қайттан? Мен адам болдым, Ура! О, Нұрченіл, айтты қо, біздер дейтін кез келген проблеманы шешіп береміз ғой. Все, давай, Нұрченіл, мен кеттім, пока. Yes, мен қайтадан адам болдым, ура! Рахатай, адам болған қандай керемет. Тұрайық қайтадан. Все, болды, кеттім үйге, ура! Мә, қуанышымда шек жоқ, Вообще қуанып тұрмын, өте керемет, кайф, ұша! Ха-ха-ха!
Мен сендерді қазір ағама айтып беремін. Аға, қайдасын аға? Ағаты! Аға, сіз маған көмектеспесеңіз, маған ешкім көмектесе алмайды. Сіз маған қолыңыздың ұшын созыңыз не болса да.